Бет жууға арналған гель для умывания немесе пенканы біз қалай таңдаймыз? Мен соны сіздерге қазір түсіндіретін боламын. Негізі кез келген бетті жууға арналған пенка немесе гельді таңдаған кезде оның құрамына мән беруге тырысыңыздар. Неге? Өйткені қазіргі таңда өте көптеген нашумевший болсын, пенка, гель для умываниялар өте көп, бірақ оның құрамына біз мән бермейміз. Негізі қараңыздар, оның құрамы өте жұмсақ болу керек, және де поверхностно активное вещество деген нәрсе болады. Солардың жұмсақ түрлері болған дұрыс. Жалпы қараңыздар, поверхностно активное вещество дегеніміз бұл бізде мысалы әртүрлі фейри, шампуньдарда болатын, мысалы сумен араластырған кезде көпіреді ғой, сол сияқты нәрсе ол да. То есть сумен араласқан кезде ол бізде көпіреді. Оның поверхностно активное веществоның жесткий түрлері болады, мягкий түрлері болады. Жесткий түрлері жесткий түрлері бар жаңағыдай умывалкаларды қолданбаған дұрыс. Неге? Өйткені ол біздің бет терісін доскрипа дейді ғой, қатты тазалайды слишком, и біздің кожамыздың липидный барьерін бұзады. Липидный барьері бұзылған теріде терінің иммунитеті түсіп кетеді, и повреждение болады, ол жерде шелушение болады, сухость болады, жаңағыдай бет тартылып тұрады да. Бетті прям тартып тұратындай, қатты сухой болатындай қылып, өйтіп тазалаудың қажет жоқ, доскрипа. Ондай сіздің жаңағы умывалкаларыңыз сондай болатын болса, ондай умывалканы тастаңыздар, болмайды. Мысалы, сіз бір рет қолдануыңыз мүмкін, бір ай қолдануыңыз мүмкін, 2 ай қолдануыңыз мүмкін, но прям бірден білмеу мүмкін, сізде кожаңыздың страдать етіп, оған қауіп төндіріп жатқанын. Бірақ ол 3-4 ай на постоянной основе сіз оны қолданатын болсаңыз, ол сіздің кожаңыздың барьерін құртады, проблемаңызды шешуге ешқандай да көмектеспейді, жаңағыдай, в общем, сондай несі бар. Сондықтан құрамында жұмсақ поверхностно активное вещество бар умывалкаларды қолданған дұрыс. Неге? Өйткені ондай умывалкалар, то есть гель немесе пенкалар бетті жұмсақ түрде тазалайды. Өзіңіз сезесіз, бетіңізді жуған кезде стягивать етпейді, бетіңіз жұмсақ болып тұрады, тарылып тұрмайды да. Сондай умывалкаларды таңдағандарыңыз дұрыс. Мен сіздерге қазір суреттерде көрсететін боламын поверхностно активный веществолардың жұмсақ түрлері қандай, жесткий түрлері қандай екендігін.